Сәлем достар, менің арнама қош келдіңіздер. Біздің бақытты балалық шағымыздың естелігі қос апалы-сіңілі бір үйдің еркесі болып өстік. Балалықтың тәтті шағында әпкем екеуміз бір-бірімізді шын жүректен жақсы көріп, айнымас бауыр едік. Әпкем менен 11 жас үлкен еді. Мен болсам үйдің кенжесі болатынмын. Ол мені қасынан тастамай, үнемі ертіп жүретін. Қандай қуаныш болса да, қандай қызыққа келсек те, мен оның жанында жүрдім. Бірақ біздің үйде ағаларымыз да бар еді. Олар өз алдарына бір төбе болатын. Жылдар өте әпкем оқуға түсті. Сол жылы біздің шаңырақ қаралы хабардан шайқалып түсті. Асқар тауымыз, қамқор әкеміз кенеттен жүрек талмасынан қайтыс болды. Әкеміз ерекше мейірімді, ақылын аямайтын нағыз отбасының тірегі еді. Оның мейірімге толы көзқарасы, байсалды да жылы үні, шаршаған кезімізде арқамыздан қағып демегені есімізден ешқашан кеткен емес. Әкеміздің кенеттен өмірден өтуі бәрімізге ауыр тиді. Біз қайғы жұтып, жылап жүріп, оны ақтық сапарға шығарып салдық. Үйдің үлкендері, екі ағамыз, ол кездері өз отбасын құрып бөлек шығып кеткен. Бірақ сол қайғылы күндері бәріміз бір үйдің балаларындай әкеміздің алдында қас қатар тізіліп, жанымыздағы жақындарымызға сүйеніп қана жұбаныш таптық. Әпкемнің ауылдан ұзап оқуға кеткеніне 1 жыл ғана болған. Сол бір жазғы демалысында ауылға оралғанда біз оны сағына күтетін едік. Бірақ бұл жолы ұзаққа емес, мүлде басқа өмірге кететінін білмеппіз. Әпкемді алып қашты. 19 жасында ол келін атанып, бөтен үйдің табалдырығын аттады. Мен әпкемді қимадым. Үнемі қасында жүретін мен үшін өте ауыр тиді. Сағыныш жүрегімді сыздатты. Анам өте жуас, момын адам еді. Ол ешкімге қатты сөйлеп, қарсылық танытпайтын. Сол момындығын білген жеңгелерім мені әбден түртпектейтін. Ағамдар үйде жоқта олардың беті қайтпайтын. Мен болсам бар болғаны 8 жастағы қорғансыз бала едім. Анам мені құшағына алып қорғауға тырысатын. Бірақ соның өзінде кейбір жеңгелерім ашуын менен алатын. Ең көп тиісетін жеңгем тіпті шымшып денемді көгертіп қоятын. Сондағы айыбым есік алдын сыпырмау немесе олардың көңілінен шықпау. Ағам жұмыстан келсе, жеңгем бірден оны өз жағына шығарып алатын. Сенің қарындасың мен шешең әбден жүйкеме тиді. Мына қыз тыңдамайды. Ал шешең мені басынады. Үйден кетемін деп балаларын жетектеп төркінге тартып кететін. Ал ағам еркек деген осылай әлсіз болады екен ғой. Әйелінің 2 ауыз сөз үшін өз анасы мен қарындасына дауыс көтеріп, үйдің шаңын шығаратын. Сондай күндері біздің үй айқай-шуға толатын. Ал мен болсам, ештеңе түсінбейтіндей көрінгеніммен бәрін жүрегіме түйіп, ішіммен тынып жүрдім. Әпкемнің барған жері оған ешбір жылулық сыйламады. Ол шаңырақта сүйіспеншілік түгіл қарапайым мейірім де жоқ еді. Жездем ашушаң, қатал, адамды адам қорлы көрмейтін тиран болып шықты. Әпкем сол үйдің табалдырығын аттаған күннен бастап-ақ еркіндігінен айырылды. Ол тек күйеуінің әміріне бағынып, ата-енесінің айтқаннан шықпайтын бейшара бір жанға айналды. Бір рет қыдырып барғанда әпкемді менің көзімше ұрып соқты. Мен сасып, не істерімді білмей қалдым. Ата-енесі де ләм-мим демеді, араша түспеді. Үндемегендерімен қоймай, тіпті әпкемнің өзінен кінә іздейтіндей кейіп танытты. Әпкемнің жанарындағы шарасыздық менің жүрегіме пышақ болып қадалды. Ол ешкімнен көмек күтпейтін, ешкімге шағым айтпайтынын сол кезден ақ түсіндім. Үйге келген соң анама жылап тұрып айттым. Ол да үнсіз егілді. Көз жасын сүрте берді, бірақ ештеңе істей алмады. Қыз жат жұрттық деген түсінікпен, бәлкім қайтсын енді, шыдайды да деген шарасыз оймен отырып қалды. Көп ұзамай әпкем қыз босанды. Біз барып қайттық. Ол әбден жүдеп кетіпті, жүзі солған. Көздерінде баяғы от жоқ. Бірақ кішкентай сәбиін бауырына басып, ана бақытын сезінгенін аңғардым. Ол маған тіпті анамнан да жақын еді. Екінші анамдай болып кеткен әпкемді бұрынғыдан бетер жақсы көрдім. Ал жездем, мен оны бала кезімнен жек көрдім. Тіпті кішкентай болсам да, оған жақындамайтынмын. Бірде оған тіке қарап, сені жек көрем, әпкемді ұрған жаман адамсың деп айтып салдым. Ол мырс етіп күліп, қыңқ етпей жүре берді. Жылдар өтті. Бой жеткен кезімде ғана жездемнің кім екенін шын ұқтым. Ол қатын құмар, ойы бұзық, опасыз адам екен. Әпкемді ғана емес, бүкіл отбасын қорлап, өзінің үстемдігін
көрсеткісі келетін нағыз қатыгез жан болып шықты. Бірақ әпкем сол тозақтың ішінде тірідей өртеніп, таяқ жеп жүре берді. Бәріне шыдады. Не үшін, неге ол өз өмірін өзгертпеді? Бұл сұрақтарға ешқашан жауап таба алмадым. Әпкем сол бір қыздан соң тумады. Әлде түсік болды ма, оны білмедім. Бірақ одан кейін екеуміздің арамыздағы байланыс үзіліп, алыстап кеттік. Мен оқуға кеттім. Алматының қарбалас өмірі, жатақхананың тіршілігі, сабақ, жаңа достар, бәрі әпкемді уақыт өте ұмыттырғандай болды. Бірақ іште оны сағынатынмын. Оқуымды аяқтап, ауылға оралғанда әпкемді көруге асықтым. Қанша алыстасақ та туған әпкем ғой, бауырмалдық сезімім оны көруге, жағдайын білуге итермеледі. Алайда ол мені көргісі келмейтіндей қашқақтап кездесуден бас тартып жүрді. Неге екенін түсінбедім, сонда да мойымадым. Бір күні ешкімге ескертпестен үйіне бардым. Бәлкім мені көрсе бұрынғыдай құшақ жайып қарсалар деген үміт болды. Бірақ бәрі мүлде басқаша болды. Әпкем мені үйіне кіргізді. Бәрі тыныш, салқын күйде өтті. Үндеместен шай ішіп, ескі күндер туралы сөйлесуге тырыстық. Кеш батқанда ол мені өзімен бірге жатуға шақырды. Үйде артық бөлме болмады. Сол себепті бірге жаттық. Мен әпкемнің қасында жатып, өзімді бала күнімдегідей сезіндім. Бірақ түн ортасында сұмдық оқиға орын алды. Қараңғыда әлдекімнің қолы денеме тигенін сездім. Шошып оянып кеттім. Басында не болғанын түсінбедім. Бірақ жанымда жатқан әпкем емес екені анық. Қолдың суық, әрі жеркенішті сипалауы мені есімнен тандырғандай болды. Айқайлап жібердім. Ал қақпас жездем болса, мен сені шатастырып алдым деп ақталуға тырысты. Бірақ мен оған сенбедім. Сенгім де келмеді. Ол мені көрден шыққан құбыжықтай тұншықтырып жіберді. Жанымды қорқыныш билеп, бойымды діріл қысты. Әпкем үнсіз тұрды. Мен оның көзіне қарадым. Онда ашуда, қорқынышта жоқ еді. Тек бос, түпсіз қаралық. Ол маған бір сөз айтпады. Ертеңіне мен кетуге жиналдым. Бірақ әпкем менен бұрын суық әрі салқын дауыспен келме енді, өтінемін деді. Бұл оның соңғы сөздері болды. Мен ештеңе түсіне алмадым. Оның көзіндегі мұңды да, шарасыздықты да ұға алмадым. Бірақ бір нәрсе анық еді. Мен енді ол үйге қайтып бармайтын болдым. Жолға шыққанда жүрегімдегі бір ауыр тас тұрғандай күй кештім. Әпкем мені қорғаудың орнына қудалап жіберді. Неліктен? Ол да қорқатын шығар. Әлде қашан бұл тағдырмен келіскен болар. Мен жауабын таба алмадым. Тек сол күннен бастап әпкеммен ешқашан кездеспедім. Күндер зулап өте шықты. Өмірімнің жаңа белестеріне аяқ басып, өзімде отбасылы, бала шағалы жанға айналдым. Бұрын ертегідей елестейтін дүниелер шындыққа айналды. Бұрын беймәлім сезілетін сезімдер бастан өткердім. Күйеуім тұйық жан еді, ойын ашық айтпайтын, сезімін көрсетпейтін, бәрін ішіне сақтап жүретін. Ол мінезіне алғашында қызықтым. Жұмбақ адам әрқашан тартымды емес пе? Оның сол сырбаздығы, көп сөзге жоқтығы бәлкім мені баурап алды. Ұзақ жылдар бойы үнсіз ғана жанымнан табылып, өз сүйіспеншілігін ісімен білдірген адамнан қалай бас тартасың? Өміріміз бір арнаға түскен соңда сол қалпын өзгертпеді. Ол ешқашан маған күдік тудырар әрекет жасамайтын. Қайда жүр, не істеп жүр, бәрі анық, бәрі түсінікті. Тапқан табысын қалтасына қыстырмай, сол қалпы маған ұстататын. Ешқашан артық жүріс, қаңғыбастық, маскүнемдік дегенді білмейтін. Тек жұмыс пен үйдің арасында ғана жүретін. Жай күндері де той-томалақ болса, мені жіберіп өз үйде қалатын. Жұмыстан шаршадым. Балаларға қарап отырайын. Сен барып кел деп күлімсірейтін. Осындай күйеуге қарап, мен өміріме риза болатынмын. Өйткені ол маған шынайы қамқор болатын. Менің шаршағанымда тынығып көңіл көтеріп қайтқанымды қалайтын. Сол сәттерде күйеуімнің мейірімділігіне сүйсінетінмін. Қандай жақсы адам, қандай қамқор әке деп ойлайтынмын. Ал үйге оралғанда балдарымның әкесімен ойнап отырғанын көру мен үшін нағыз бақыттың көрінісі еді. Қыздары әкесінің шашын өріп, ұлдарының бетіне түрлі өрнектер салып мәз болып жататын. Ал ол болса еш ренішсіз, еш қабақ шытпай, солардың еркелігіне көніп отыратын. Кейде балаларға ертегі айтып, дауыстарын құбылтып, рөлге еніп, оларды күлдіріп жатқаны қандай керемет еді. Осы сәттерде жүрегім шексіз жылулыққа толатын. Мен шын бақытты әйелмін деп ойладым. Өмірім осылай жайма-шуақ мамыражай
күйде өте беретіндей көрінді. Бірақ әр жылдар өткен сайын күйеуімнің адалдығына сүйсініп, тыныш өмір сүріп жатқанымда әпкемнің қаза болғаны жайлы суық хабар жетті. Кенеттен келген қаралы хабар еңсемді езіп, жүрегімді тілгілеп өтті. Жылап еңіреп жеттік. Соққыдан қайтыс болғанын естігенде аяқ астынан жер қозғалғандай болды. Әпкемнің жалғыз қызы небәрі 14 жаста еді. Өксігін баса алмай, анасының жансыз денесіне жабысып, еңіреп отырғанын көргенде жанымды қоярға жер таппадым. Қанша жұбатсам да, оның көзіне түскен мұң ешқашан сейілмейтіндей көрінді. 40 күн астына барғанымызда жездем ішіп алып, үйдің ішін азан-қазан етті. Бүкіл туыстардың көзінше орнынан атып тұрып, өлген өлді, маған жас қатын керек, жас қыз тауып беріңдер деп айқайға салып, төбемнен жай түскендей болды. Көз алдында әпкемнің бейнесі жылт етіп, қайғы мен ыза қосылып, тұла бойым қалтырап кетті. Сол сәтте ашуым өзімді билеп кетті. Қолыма түскен кесені, тәрелкені жездемнің бетіне қарай лақтырып ұра бердім. Әпкем емес, сен сорлы өлгенде ғой, сен сияқты хайуандарды жернеге көтеріп жүр, аяқ қолың сынып, мүгедек болып қалғыр деп бар даусыммен айқайлап жаттым. Үйдің іші у-шу болды. Туыстарым мені әрең дегенде ұстап қалды. Жездемнің жүзі қап-қара боп түксие қалған. Бірақ ішкілікке салынып алған ол арсыздана күліп тұр. Сол кезде әпкемнің енесі немересіне суық көзімен қарап, мына бейбақты алып кет, болмаса өткізетін жеріне өткіз. Шешесі сияқты былжырап жүргеннен түк пайдасы жоқ деп әпкемнің қызын көкірегінен итерді. Қыз байғұс еденге сылқ ете қалды. Ешкімнің оған жаны ашымады. Ешкім оның жүрегінің қақайырылып жатқанын сезбеді. Оның көз жасына селт етпеген тас бауыр адамдардың арасында тұрып, адамзаттан түңілдім. Әпкемнің өмірдегі жалғыз жұбанышы осы қыз еді. Мен оны қалайша мына жауыздарға жемтік қылып тастай аламын. Жерде жылап отырған бейшара қызды қалдырып кетсем, ертең-ақ өзіне қол жұмсайтынын сездім. Ол үшін бұл дүниеде ешкім қалмағандай еді. Ештеңеге қарамастан әпкемнің аманатын құшақтап, өзіммен бірге алып кеттім. Күйеуім ләм-мим демеді. Осылайша біз бір үйдің баласындай өмір сүре бастадық. Бірақ қыз бастапқыда өте тұйық, үркек еді. Оның көздері әлі де қорқыныш тұрды. 9 сыныпты бітірген соң колледжге оқуға түсті. Сол кезде қатты өзгерді. Мен бұл өзгерісті бірден сездім, бірақ оны тордағы құстай қамап ұстай алмадым. Ешқашан шектеу қоймадым. Уақыт өте келе, менің көз алдымда болып жатқан сұмдықты кеш ұқтым. Күйеуім екеуінің жақындасқанын білмеппін. Ең сорақысы, олар маған ұйықтататын дәрі беріп, өз дегендерін жасап жүріпті. Бірде ұйықтап жатсам, ішім ауырып ояндым. Туалетке барғым келді. Күйеуім қасымда жоқ екен. Ол да туалетке кеткен болар деп ойладым. Душабо жақтан күйеуімнің ыңырсыған дауысы естілді. Есігін жартылай ашық. Ақырын барып қарасам, әпкемнің қызы, неше жыл бойы бағып қаққан қызы. Күйеуімнің бананын. Қолым дірілдеп кетті. Жылай беріппін. Тіпті сол күйі қатып тұра беріппін. Адал, момын деп жүрген күйеуім 18-дегі қызды автомат машинаның үстіне отырғызып қойып, бананын тығып алды да кіргізіп шығарып, одан әрі дыбыстары күшейеді. Шыдамадым. Өзімді ретке келтіріп, есікті теуіп жібердім. Екеуі де сасып қалды. Бірақ мені итеріп жіберген күйеуім, енді шындықты көрсең, бәріне көнесің, немесе біз үйден кетеміз. Бұл менің тоқалым деп қарап тұр. Айқайлап ұрысқым келген, балаларымның психологиясын бұзғым келмей, іштен тыңдым. Бірақ екі арсызды да көргім келмеді. Жай ғана өмірімнен жоғалыңдар деп айттым. Сол түні таң атпай, екеуі де қарасын батырды. Қатты күйзеліске түстім. Күйеуіммен ажырасып тындым. Себебін ешкімге айтуға батылым жетпеді. Десе де күйеуімнің туыстары сыртымнан жүріс жасап ұсталған. Әйтпесе біздің бала бұл қатынды басына көтеріп бақты ғой. Үнемі өзі қаңғып, балалармен күйеуін тастап секеңдейді де жүреді. Енді міне ажырасып тынды деген секілді алып қашпа өсектер көп. Ал мен ол нәрсеге шыдап жүрмін. Күйеуім мен сіңілім әлі күнге дейін бір квартирада тұрады. Сіңілімнің аяғы ауыр. Кездейсоқ көріп қалдым. Түк болмағандай бір үйде тұрып жатқанын айтып жатты.
Бірақ араға 2 жыл салып, күйеуім келді сүмірейіп. Қайта қосылып өмір сүрейік деп ізімнен қалмайды. Сіңілім басқа біреуге баласымен тұрмысқа шығып кеткен екен. Күйеуім жылап, балалар үшін бірге тұрайық деп жалынып аяғыма жығылды. Қандай шешім қабылдасам екен? Өз басым сатқындықты өлгенше кешірмеймін. Бірақ балаларым үшін әбден басым қатты. Комментарийда өз ойларыңызбен бөлісіп кетіңіздер.